Құрметті басшылар, күн тәртібіндегі және бір мәселе, демек бұл со халқымызды қинап кетірген машқалаларды анықлау, олардың пікірі мен ұсынысларын тыңдау мақсатында хабарыңыз бар, мен осы жылдың сентябрь айында жоғары кеңеске мұрағат ету мүмкіндігін жаратушы Telegram тармағына мұрағат бот каналын ашқан едік. Бұл бот осы күнге шейін міне тест режимінде істеп тұрды, һәм біз оны және де жетілдіріп автомат түрде істейтін қолайлы платформаға айландырдық. Ұлым айтқанда, со халық менен байланысты еліде жетілдіру, басшылар менен со пухаралар арасындағы тікелей байланысты орнату, һәм ең бастысы со мұражатларды нәтижелі шешім таптыру мақсатында жаңа платформа жаратылды. Енді бұл жаңа платформаның абзалдығы сонда, ол автомат түрде со жұмыс алып барады, һәм де соның менен біргелікте со платформаға барлық хакімліклер менен министрліклер, со мекеме мүшелерімен жалғанған, һәм пухаралардың мұражатлары со платформа арқылы тиісті ұйымдарға